Атырау облысындағы мектептерді ер мұғалімдердің үлесі аз. 11,5 мыңнан астам ұстаздың тек 10% ғана ер азаматтар. Осыған орай әр өңірде балаларда мұғалімдікке баулайтын мектеп-интернат ашылды. Тілші материалы. Нұрсұлтан Рақымбали ұстаз мектебінің шәкірті. Бұған дейін Қызылқоға ауданында оқыған. Қазір физика математика бағыты бойынша дәріс алып жүр. Жаңа ортаға үйренген ол үздіктер қатарында болашақ мамандығын да таңдап қойған. Болашақ математика пәнінің мұғалімі болғым келеді. Қазіргі таңда түрік тілін үйрену бойынша жаңадан курстар ашылып жатыр. Ағылшын курсы көптеп қолданысқа ие болуда. Ұстаз мектебінде 90 бала оқиды. Олар жаратылыстану, математика, қоғамдық, гуманитарлық бағыттар бойынша тереңдетілген білім алады. 2021 жылы басталған пилоттық жоба Шалғай ауылдарға жақсы таныс. Биылдың өзінде бір орынға 3 талапкер таласқан. 90% тек қана ауылдың балдарына басымдық беріп тұр. Бізде университеттің жанынан ашылған болғасын барлық қамтамасыз етіп университет тамағын, жататын орын, зертханалардың барлығы, әскери дайындық сабақтары, зертхана, спорт сабақтарының барлығы университеттің базасында өтеді. Мұнда жоғарғы университет пен колледж оқытушылары дәріс оқиды. Әзірге мектеп-интернаттың дербес оқу ғимараты жоқ. Ұстаз боламын деген ер балалардың болашақта мұғалімдік мамандық таңдауына тек қана мектептің бағдарламасы емес, қосымша мысалы шешендік өнер, ағылшын түрлі тілдер меңгеру, спорттық өздерін мысалы өнер қандай өнері бар, соларды ойларынан дамытып ары қарай болашақта осы ұстазға қажетті қосымша дағдыларды бойларына сіңіру. Білім ошағында ер мұғалімдердің аздығы бала психологиясына кері әсерін тигізеді. Мектеп табалдырығын енді аттаған оқушы ұстазына қарап еліктеп сол сияқты болуға ұмтылып өседі, дейді психологтар. Жаңа жоба осындай олқылықтың орнын толтырмақ. Студент атанған түлектердің алды 2025-26 жылдары оқуын аяқтайды. Арыстанбек Кенжебек, Байзақов, Жандос Рахматуллин, 24 KZ, Атырау.